Ассалаумағалейкум, армысыздар. Бүгін 3 маусым, күн сәрсенбі, Шымкент қаласы Сандыбаев атындағы мал базардан осы түсірілімде жылқы бағаларымен танысасыздар. Видеоны соңына дейін көріңіздер, видеоға лайк басып, өз ойларыңызды комментарийде жаза кетіңіздер. Ал ендеше бүгінгі түсірілімді бастайық. Құдай қаласа, қасқа бие Байырқұмға кетіп бара жатыр. 850 мыңға ау бөлем алдым. Бөлеме әпердім. Амандық екеуміз алдық. Қай еркек? Құтты болсын. Үш туған, үш туған. Байырқұмға кетіп бара жатыр. Сауын ғой, а? Сауын, сауын. Ол жақсы. Сауын бие, сауын бие, бала. Сауын бие 950 мыңға сатып алыпты. Неше туған екен? Сұрасы ба? Иә, мына төртінші құлын. Төртінші құлын тоқтаған ба екен? Тоқтаған, тоқтаған. Тоқтаған төртінші құлын екен. Құтты болсын. Сүтін сұрасыз ба, қанша бар екен? Сұрамадыңыз ба? 1,5 литр сүті бар дейді. Көреміз енді. 1,5 бар деп айтты ма? А, жақсы. Бойы Базар сайын сені көреміз. а, Ой, не болып жатыр екен, сиыр не болып жатыр екен деп ше. Қазір дауысынан сразу таныдым. Қабылдап алып. Сені Рахмет, көріп тұрамыз әлі. Телевизорға қосып қойып. Қой сатамыз. Ұрғашы екен. Базарын біліп алайықшы деп. Еркек, еркек. 370 болды дейді. Тай. Еркек тай екен, еркек. Еркек тай, еркек тай. 25 миллионның баласы. 2 жасар ма? 2 жасар. 2 жасар екен ғой. Құнан. Ә, құтты болсын. Қашыр 450 деп тұр. Қашыр. Өткенде досым біреуін түсірген едім. Соған ұқсайды екен, бірақ оның бойы сәл кішілеу сияқты еді. 7 жасар екен ұрғаш. 450 деп тұр. Қой жіберсе де білмейді ғой ешкім. Тай десем кетеді. Тай пышақ қылып деп сойып сатып жібереді. Күші көп болады деді ғой осының. Күші көп. Шыдамды болады дейді ғой. Жұмысқа. Не дейтін еді сен атын? Қашыр дейді. Қашар ма? Қашыр, қашыр, қашар емес, қашыр. Қашыр, қашыр ма? Жуас екен өзі. Номер. 707 810 16 01. Жорға. Жорға ма? Жорға, 5 жас. Ауыл қай жақтан? Ауыл Ақтастан. Бағасы? Бағасы таза 400 болса беріп жібересің. 400-ге сатыла ма? Былайша айтылуы 450 мың деп тұр. 450 деп жатырмын, 400 болса беріп жіберемін. Кім алса да рахмет айтып. Жорға екен. Бойы да кішкентай емес, үлкен, орташа бойы. Валла. 350-ге сатып алыпты, еркек, еркек тай екен. Мінгі ме екен? Жос, жос. Мінілмеген. Жуас дейді ба? Жетекке жақсы жүріп келіп жатыр ғой. Жас, құтты болсын. 700-ге сатып алған. Тайды 350-ге сатып алған екен. 350-ге сатып алған. Сауын ба? 800-ге сатып алыпты. Сауын биені. Туралап айда, брат, туралап. Тез, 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 тез. Бие қанша болды? Ау. Бие қанша кетті? Бием, білмеймін. Тайлар екен ғой. Скот где продали, да? Здесь только лошади. 310 болды дейді тайды. Еркек тай екен бұл да. 310 мыңға сатып алған. 45 па? 60-қа бермей тұр Мына бір апталық па? 45-ке сатып алған екен. Құлын. Көтермей ақ қой, жайлап артынан итеріп жүре бер, жай жүре бер. Ұрғашы ма, көрдің ба? Еркек па? Түстен қиналған екен, бұл да? 45-тен. 330-ға алыпты ұрғашы тайды. Сен қалыпқа келе жатырсың ғой. Қанша болды бұл? Мына. 530 болды деді. Бие ғой, бие. Биелер 550-ден сатып алған. Ірі биелер екен, ірі биелер екен. Ірі биелер. Бойлары биік-биік. 550-ден. Ұрғашы ма? Еркек. Еркек тай 255-ке сатып алған екен. Арт жағынан соқпай, арт жағынан. 600-ден болған мына биелер. Сатып алған бағасы. Байталда. Байтал ма? Байталдар дейді ғой, байталдар. 600-ден болды. Ұрғашы ма? 140-қа сатып алыпты. Жақсы, бергесін берсін. Неше айлық екен? 3 айлық бар шығар. 155-ке сатылды дейді. Құлың. Ұрғашы ма қандай? Ұрғашы екен. Ұрғашы, байтал үйірге түседі. Үйірге түседі, көре беріңіз. Иә, өзің. Шеу. Қаншадан? Еркек құлын 115-ке сатып алған. Неше айлық? Бір айлық бар ма? Бір ай бар ғой. Бүгін кешке барғаннан кейін лайв басамыз бүгін. Құда қаласа, үй жаққа барып көреміз. Бастайын. Бие сатылды. 360 болды деді. 5 жасар екен, 610-ға сатып алған. 5-ті. 800 болды дейді. Сауын бие ғой бұл. Бүгін алымсақ жақсы бүгін. Тай қанша болды тай? Тайды қанша қалдың? 530. 530 болды дейді тайды. Ордақ 625-ке сатып алған. Жасын сұрадыңдар ма? 4 жасар. 4 жасар екен. Ana maydalarını anam yapıyor. Бері тұр, Нұрғиса ұрғаннан кейін бері тұр. 270 мың теңгеге сатып алған. Еркек па? Еркек тай екен. Мына 400 болды дейді мына көк тайды. 777 887 29 87. 500 қанша дедің? 550. 550-ден. Бордақ тайлар. 25-тің құлындары екен ғой. Сексенге бермейді. 50-ге берші. 680-ге бермей тұрмын дейді аға. 2 жасар, 3 жасар мынау. 3 жасар. 3 жасар ма? 3 жасар дейді ғой. Үйретемін. 510 мың теңгеге сатылды дейді осы биен. Үйде де Олар 650-ден деп тұр екен. Базардың бәрі. Олар биелер мыналар. Олар тайлар. 2 жасар, мыналар 2 жасар шамасы. Алты бар, зор зор байталдар бар. Айтылу қанша болып жатыр? Айтылу 650-ден. Сауда- Кемдері бар шама, саудасы бар ғой. 650-ден деп тұр. Номер айтылады ма? 777 402 04 54. Қанша кетті? 580? 580 бордақ қой. Сатылған бағасы. 700 деп тұр. Неше жасар? 2 жасар. Құнан екен бордақ. Сауда болды ма? Қанша берді? 600 беріп тұр ма? Қазір 600 беріп тұр дейді. Сен түспейсің сен. Айналып жүр ғой, түсіп қаламын деп. Базарда сондай болады өзі. Мен түсіп қалмай деп менің артыма өтіп алады адамдар. 520-ға сауда болған екен. Сол 520. Құнан екен. Мінге емес. Отыршы былай. Сауда болып жатыр. 500-ге бермей тұр. Болары 550 дейді. Ден сатпайсың алдырады. Екі біз 250 болды берейік. 45-тен бердіңіз ба? Көке қойшы оны не қылып берсем. Екі қыз 250 болды. Түрің айтып елу екен қалай екен? Мен бермеймін ешкімге. Болмаса сатпаймын. Мынақа жетке шығар. Берің мынаған. Қалай екен маған бересің маған. Жоқ, мен бермеймін, мен айналайын. Қалай 350-ден сатылды дейді. Саттым. Жем жеген ғой бұлар. О, неге байланыс. Жайын семіздер. 550-545-тен болды ма? Екеуі. Екеуі. Екеуі 50-ден болды, екеуі 45-тен болды. 545-тен. Жаңа бері кезін берсін. Бәрі мал ғой. Екіге толған ба? 2 жасарлар. 2 жасарлар. Бәрі 700-ден сауда болып жатыр. Екеуіне 700-ден 1 миллион 400-ге. Бордақылар ала, бордақ. Ала 3 жасар сонда шамасы. Жүзге сатылды. Bayla деген жеріне байласаң. 700-ден. 1 миллион деп тұр. Құлынымен. Құлынды бие да? Сауын екен бие. Құлыны нешіншісі? Бірінші құлын ба? Тоқтады ма? Тоқтаған. Құлыны еркек. Қазір сүт қанша беріп жатыр? Сауған жоқпыз ше. Ұстап тұр ма желінден? Желінден ұстап тұр дейді. Номер айтады ма? Ютубқа? 775 613 13 12 Ерболат. 775 баса. Ауыл қай жақтан? Темірлан. Темірлан ауылынан. Қаншадан? Болар ма? 850 мың дейді. Сауын ба? Бір жарым литр сүті бар. Құлыны ұрғашы. Нешіншісі құлын? Бесіншісі. Тоқтады ма? Тоқтамаған. Енді 20 күн, 27 күн болды. Маған 27 күн. Тоқтамаған дейді. Қолдан туған. Сүт қанша бар сүт? 1,5 литр. Номер айтасың ба? 777 691 95 95. Ауыл қай жақтан? Қазығұрттың биесі. Қазығұрт ауданы ма? Сұлтан. Құлынды биелер аз шыққан. Алдыңғы база көп шығып еді. Мына жерлер толып тұрған. А, ютубқа шығарамын ғой. Екеуі де сенікі ма? Екеуі. Сауын биелер ма? Біреуі сауын, мынау тоғыз. Арғы сауын ба? Иә, тоқтап кетті бұл. Тоқтаған. Құн, құнды қайсысы? Мынау қарауыл. Алма. Неше туған осы? Осы төрт туған ғой бұлар. Екеуі де төрт туған. Тоқтады ма екеуі де? Әлі тоқтамаған шығар. 10 күн туған ғой. Енді 10 күн. Мынау тоқтады. Осы сүті қанша бар? 1,5-ға жетіп тұр ғой сүті. 1,5-ға жетіп тұр. Үйріктің базарында 1 миллион 900-ға бермегенбіз бұл. Екеуін ба? Иә. 1 миллион 900. Қазір қанша деп жатсың бұлар енді? Сол бағаға жетсе береміз деп тұр ғой. 1 миллион 900 болса ма екеуін ба? Иә. Біреулеп болсашы, мына бір өзі болсын өзі. 900-дің бағасы болады, 900 болып қалады. Қазір ар жағынан да түсіремін. Желін. Қайырдың биелер? Қасқасу. Таудікі десе, иә? Номерін айтасың ба? 707 961 37 11. Бір айналдырып түсіріп жіберін ар жағынан. Ақшамда қойған жоқсың. Қанша деп жатсыздар? 950. 950 деп тұр сауын бие. Құлында нешінші екен? Үшінші құлын әлі тоқтамады ма? Тоқтап қойды. Тоқтады ма? Тоқтаған екен. Сүт қанша беріп жатыр? 1,2. 1,2 сүті бар екен. Құлыны еркек. Номер айтасыз ба ютубқа? Айта бер. 930 40 48. 777 ма? Аха, 807 777. Ауыл қай жақтан? Тараздан. Тараздан екен. Сау бол. Тіс тұр. Аяғым тосып тұра қалады. Жақсы. 150-ден ба? Құлындар 150-ден деп тұр айтылып алған саудасы бар. Берік сорғаш. Берік сорғаш. Арғысы еркек құлын. Номерін айтасың ба? Айта бер. 8 771 622 02 34. Ауыл қай жақтан? Рабат. Рабаттан. Рабат ауылынан, Қазыртаудан. Арғы сорғыш, еркек құлын. 620 болды дейді. 335-тен тайлар сатып алған. Еркек па? Еркек, еркек. Жақсы, құтты болсын. Еркек тайлар. Мынадан дейді, кеткен. 520-ға кетті аналар, төрт бесеу. 800-ге сатылыпты, бағана іште түсіргем. Сауын бие деген. Үйден ба? 700 қанша деді? 700-дің үстінде алған, 750 дедім, есіме қалдым, жақсы. 600-ге сатып алды да, 2 жасар құнан екен. Екі 255 мың теңгеге болды дейді. Сатылды дейді. 255-ке. Құлындар. Бағана іште түсірген осылар.